тарихында мектеп бітіруші түлектер есінде мәңгі өшпесі анық. Нөмір 54-ші орта мектебі 15 жыл тарихында 533 түлекті баптап ұшырса, соның ішінде 5 алтын белгі, 4 үздік аттестат егерлерін шығарған білім ордасы. Міне, тағы бір оқу жылы аяқталып, мектебіміздің 69 білім алушысы бүгінгі салтанатты жиында Алтын Ұя мектебінен ұшқалы тұр. Ұрпағың мақтануға болса лайық, біз бүгін мақтанайық, жар салайық. Биылғы түлектерді ортаға алып, құрметпен қол соғып қарсы алайық. Ортада 11-ші А сынып жетекшісі Қарабалаева Айнұр Досымбекқызы, химия пәнінің мұғалімі, педагог сарапшы, қалалық білім бөлімі басқармасының құрмет грамотасының иегері, шәкірттері қалалық ғылыми жобалар байқауының жеңімпаздары. 11-ші А сынып жас түлектерін қарсы алыңыздар. Ілесбай Нұрсат Әсетұлы, Қуанышбек Нұрай Болатжанқызы, Башыралы Ерасыл Нұрғалиұлы, Аманжол Ақерке Ержанқызы, Балтабай Айдана Нұрсұлтанқызы, Акимхан Ернұр Бақытжанұлы, Исан Иманғали Алмасұлы, Бекназар Шапағат Талғатқызы, Жарылқасын Мейрамбек Есенбекұлы, облыстық алтын белгі байқауының жеңімпазы Қали Талшын Рашидқызы, математика пәнінен самғау байқауының жеңімпазы Ниязбек Аружан Жарылқасынқызы, Кемелбек Темірхан Қожамұратұлы, Сәбит Әсел Медетқызы, Шалқарбай Айшолпан Қайсарқызы, Жанайдар Ақнұр Ержанқызы, Құлтаева Мейірім Мырғалымқызы, Ораз Сымбат Мұхитқызы, Ұзақбергенова Маржан Ержанқызы. 2004-2006 жылдар мектепте волейбол топтық жарыстан бірінші орын иегері Салим Нұрдастан Серікұлы, Азия чемпионатының 2022 жылғы қола жүлдегері Құдайберген Құралай Серікқызы, қалалық қыз сыны байқауының үшінші орын иегері Болат Сезім Ахметқызы, Шалабай Ернұр Дастанұлы. Ортада 11-ші А сынып жетекшісі Балтабаева Гүлжана Толықпанқызы, информатика пәнінің мұғалімі, педагог модератор, Тараз қаласының білім бөлімінің басшысының құрмет грамотасының иегері, шәкірттері қалалық ғылыми жобалар байқауында бірінші екінші орындардың жүлдегерлері. 11-ші А сыныптың жас түлектері Айту Зарина Сайранқызы, екпінді белсенді білім алушысы, Бақытбекқызы Алтынай, волейболдан облыстық турнирдан екінші орын иегері, Бақытжан Диана Мұратқызы, қазақ тілі мен әдебиеті республикалық олимпиададан бірінші орын иегері, Дәулеталиев Алишер Берікұлы, қалалық дзюдо күресінен жүлделі екінші орын иегері, Жумашева Альпия Алиқызы, екпінді белсенді білім алушысы, Елшімбек Аяна Ардаққызы, екпінді белсенді білім алушы, Жамбыл Ақылжан Ержанұлы, аудандық шахматтан екінші орын иегері, Жолды Алина Бауыржанқызы, республикалық әмби өнер байқауының қолөнер номинациясы бойынша бірінші орынның иегері, Зиябек Жанерке Дәулетқызы, орыс тілі медбежоны конкурсының екінші орын иегері, Қалдықұлов Диас Бауыржанұлы, жүзуден Жамбыл облысы бойынша облыстық турнирдан бірінші орын иегері, Мүсіретбек Дамир Ғазизұлы, футболдан Қазақстан Республикасы чемпионатының жүлделі екінші орын иегері, Мүсіретбек Дәулет Дәуренұлы, футболдан Қазақстан Республикасы кубогының жүлделі бірінші орын иегері, Тараз футбол клубының ойыншысы Назарымбет Мұхамеджан Зәкірұлы, 18-ші республикалық балалар шығармашылық фестивалінің екінші орын иегері, Нұғыман Аңсат Жарулаұлы, республикалық волейбол турнирінен жүлделі үшінші орын иегері, Ораз Айгерім Талғатқызы, қалалық Байтұрсынұлы оқуларының екінші дәрежелі диплом иегері, Сұлтанәлі Анелия Ержанқызы, Мақатаевтың өлеңдерін мәнерлеп оқудан екінші орын иегері, Сұлтанбек Мөлдір Ғалымжанқызы, Самұрық математикалық зияткерлік сайысында жүлделі екінші орын иегері, Тілеуқұлов Зейнолла Қуанышұлы, республикалық дзюдо күресінен екінші орын иегері, 125 хай-скул мектебінің үздік оқушысы және жеңілдік иегері, Темірболат Темірлан Қанатұлы, екпінді белсенді білім алушысы. Келесі кезекте ортада 11-ші Б сынып жетекшісі Болжырова Алтынай Сәрсенбекқызы, қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі, біліктілігі, педагог модератор, Тараз қаласының білім бөлімі басшысының құрмет грамотасының иегері, 11-ші Б сынып жас түлектері Аббас Ақниет, республикалық жас ақындар мен көркем сөз оқу шебері байқауының жеңімпазы, Абдыхалық Еркәйім Бақытқызы, облыстық ғылыми жоба байқауының жеңімпазы, Акиман Ернар Алматұлы, 2021 жылғы өткізілген футболдан Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері, Алтай Али Арыстанбекқызы, республикалық балалар өнер байқауының ақындық өнер номинациясы бойынша жеңімпазы, Амиров Мағжан Дүйсенәліұлы, Анас Руслан Нұрланұлы,
Әлішбек Мереке Нұржан қызы, қалалық волейболдан екінші орын егері, Әмірбай Әділет Айдосылы, грек-рим күресінен спорт шебері, Бағдан қызы Айгерім, қалалық мәнерлеп оқудан екінші орын егері, Бірлік Нұрдаулет Арнұрұлы, Бірлік Дияс Мергенбайұлы, Досалы Досымжан Кенжебекұлы, Ержігіт Жаннұр Рахат қызы, халықаралық ағылшын тілі байқауының жеңімпазы, Ержігіт Талшын Талғат қызы, халықаралық ағылшын тілі байқауының жеңімпазы, Жақсылық Алу Аружан Алайдар қызы, волейболдан облыстық жарыстан бірінші орын егері, Жолдас Аруна Ерболат қызы, Курмангалиева Лейла Рустамовна, орыс тілі мен әдебиеті пәнінен өткен олимпиададан екінші орын егері, Қайрат қызы Мөлдір, вокал номинациясы бойынша екінші орын егері, Қалдыбек Амина Тұрсын Әлі қызы, республикалық жас ақындар мен көркемсөз оқу шеберлері байқауының екінші орын егері, Мамбет Мейірбек Дәуірұлы. Минуар Аяулам, республикалық ән би жасөспірімдер байқауының екінші орын егері, Оңғарбаева Сабина Батырбай қызы, республикалық ақындар сайысы бойынша екінші орын егері, Орынбасар Рамазан Рахымжанұлы, Қазақстан Республикасының спорт шебері, Қазақстан Республикасының екі дүркін жеңімпазы, әлем чемпионатының үшінші орын егері, Румыния Әзербайжан елінде өткен халықаралық жарыстың үшінші орын егері, Охаб Райхан Ғали қызы, Достық Республикалық олимпиадасының жеңімпазы, Сағынтай Еркеұлан Жамбылұлы, Серік Алмат Ақнұрұлы, футболдан Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері, Төленова Арай Ербол қызы, ағылшыннан халықаралық ағылшын тілі байқауының бірінші орын егері, Түркменбаева Гүлдана Бағдаулет қызы, самбо күресінен Қазақстан Республикасының екінші орын егері. Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні орындалсын. Жас тілектер, ата-аналар, ұстаздар, бүгінгі салтанатты мерекемізде көптеген жылдар бойы мектепке ерен еңбегі сіңген талай шәкіртті ұясынан ұшырған құрметті ұстаздарымыз қонақта. Ортамыздағы ардагер ұстаздарымызды және қонақтарымызды таныстыра кетейік. Шоғалып Жарқынбек Амангелдиевич, қала әкімінің бас инспекторы. Үкібасов Қайрат Исаевич, Тараз қаласының білім бөлімінің бас маманы. Тогисы Барайса Дастеновна, ардагер ұстаз. Білімді шәкірттерін аялаған, жақсылығын ешкімнен аямаған, саялы бақ, жанашыры жасұрпақтың ұстаз деген аяулы ардақты адам дегелі. Құттықтау сөз кезегі нөмір 54-ші орта мектебінің директоры Битореева Сандуғаш Байқадамовнаға беріледі. Қош келдіңіздер, армысыздар, біздің құрметті ата-аналар, қонақтар, біздің түлектеріміз аяулы да, сұлу қандай керемет біздің оқушылар, бірінен бір асып тұр. Бүгін әрине бәріміз үшін бір керемет күннің иесі болайын деп тұрмыз. Алғаш рет мемлекетімізде
білімім отаныма деген тақырыпта басқа форматта соңғы қоңырауды өткізіп отырмыз. 11 сыныптарымыз 69 түлегіміз бүгін соңғы қоңырау сіздер үшін соғылмақ. Әрине, бұл сіздердің жаңа өмірге аяқ басайын деп отқандарыңыз білдіреді. Сіздердің көп деген шығармашылықта, спортта жетістіктеріңіз көп екені жаңа бізге, бәрімізге естілді, айтылды. Осы шығармашылықтан биіктен көрініп атқан жетістіктеріңіз тоқтамасын, ары қарай өмірде алар шыңдарыңыз көп болсын, биіктен көріне беріңіздер, мен сіздерге сенемін. Мынау ата-аналар, құрметті ата-аналар, оқушылар, бүгінгі мерекені жақсылап ат салысып, тойлап, аман-есен өткізейік. Сіздерге тек қана ақ жол тілеймін, өмірде өз жолдарыңызды тауып алдағы сынақтарымыз бар, ОБТ, қорытынды мемлекеттік аттестаттау, содан сүрінбей биік-биік нәтиже көрсетіп, өмірде өз орындарыңыз табады деп сенемін. Ақ жол сіздерге, сәттілік. Мектебің алтын ия жарқыраған, ұстазым бұлақ көзі сарқыраған. Шыңдалып шыңға қарай қанат қақтың, шарықта жас қыраным ақ жол саған дей келе, келесі кезекті әсем әнге берейік. Ораз Айгерім мен Бақытбек Алтынайдың орындауында уақыт әнін қабыл алыңыздар. Асығап келер бәр көктен, жүректің жан сырын айтып, бақытты шақты көрсетер. Бәрі де өтеді екен, бүгінгі айтқан сөздерді ертеңін ұмытып кетем. Сезімен үміті жанған, бір бақыт күлімдеп алдыңнан күтеді сені өмірде жарық. Жүресің ертең күлімдеп әлі, білесің қайтып келмейді уақыт. Қайтесің сонда мені ойғалы, жүрегім мен сыйладым сезімді, оны мен сағынам сол кезімді. Бірақ та қайтып келмейді уақыт, тілерім саған тек қана бақыт. Асығып өтер бұл уақыт, жүректің жан сырын айтып, қуантып қайта мұнайтып. Сағынып жүрекім ішінен нұрдың іздедім, бақытты күннің іздерін. Есімнен кетпейді менің өзіңмен өткізген күндерім. Күтеді сені өмірде жарық, жүресің ертең күлімдеп әлі, білесің қайтып келмейді уақыт. Қайтесің сонда мені ойғалы, жүрегім мен сыйладым сезімді, оны мен сағынам сол кезімді. Бірақ та қайтып келмейді уақыт, тілерім саған тек қана бақыт. Бақыт күлімдеп алдыңнан күтеді сені өмірде жарық, жүресің
қайтып келмейді уақыт. Қайтесің сонда мені ойғалып. Жүрегіммен сыйладым сезімді. Оны мен сағынар сол кезімді. Бірақ та қайтып келмейді уақыт. Тілерім саған тек қана бақыт. Олай болса, келесі құттықтау сөз кезегін 11-ші сыныптың сынып жетекшілеріне береміз. Ортаға 11-ші А, 11-ші Ә, 11-ші Б сыныптың сынып жетекшілерін шақырамыз. Қарсы алыңыздар! Саламатсыздар ма? Бүгінгі соңғы қоңырау кешіне жиналған қонақтар, ата-аналар, ұстаздар. Ал қымбатты менің оқушыларым, бүгін сіздердің өмірлеріңіздегі ең сәтті, қызықты күндердің, маңызды күндердің бірі. Соңғы қоңырау мектеппен қоштасу сәті. Енді көбісі қобалжып тұрған шығар, мектеппен қоштасып жатыр. Енді сіздерді алда көп деген мүмкіндіктер күтіп тұр. Сол мүмкіндіктерді жақсы пайдаланып, алдағы болатын ұлттық бірыңғай тестілеуден жоғары балл алып, жақсы мамандық иесі болып, сол сіздерге ақ жол тілейм, сәттілік тілейм, бақытты болдыңыздар, жолдарыңыз ашық болсын. Енді мен де шынымды айтсам қобалжып тұрмын, азақ уақыт жұмыс десем де, бауыр басып қалыппын. Сол енді осы мектеп бітіруші түлектерден үмітіміз зор. Біздің мектебімізге, Алтынияр мектебіне, ата-аналарына жақсы жаңалықтар әкелет деген ойдамын. Сәттілік сіздерге. Саламатсыздар ма, құрметті қонақтар, құрметті ата-аналар. Түлектер, бүгінгі сіздердің осы мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық тілеймін. Алдыларыңызда тұрған белестерді аттап өтетіндей күш-қуат тілеймін сіздерге. Мына заманымыздың қарқынды дамып жатқан уақытында сіздерге тек қана бейімделушілік, жан жақты дамыған тұлға ретінде сіздерге зор үміт артып отырмыз. Құрметті Раиса Тастеновна, 11 жыл бойы мына сіз осы тәрбиелеп келген шәкірттеріңіз ғой. Қазақстанға еңбек сіңіретін зор азаматтар шығады деп үміттенем. Балаларымызға зор денсаулық тілеймін, ақ жол тілеймін. Саламатсыздар ма, құрметті ұстаздар, қадірлі ата-аналар, 2024 жылдың жас түлектері, сіздерді бүгінгі соңғы қоңырау мерекелеріңізбен барлықтарыңызды шын жүректен құттықтаймын. Аяулы ұстаздар, сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Әр қашанда осындай әрбір жас түлектің, әрбір білім алушының жүрегінен орын таба білуге, әр қашанда осы жастарымыздың білімді болып шығуына, еліміздің жарқын болашағын қалыптастыратын тұлға ретінде жанашып жүрген ұстаздарға бас иіп алғысымызды білдіреміз. Құрметті ата-аналар, біздің әр қашанда қолдаушымыз болып жүрсіздер. Бізге әр қашанда қолдау көрсетесіздер. Біздің де сіздерден үйренеріміз бар. Мінекей бүгінде осындай ғана кіп-кішкентай балапандарыңыз бүгінде ер жетіп, үлкен азамат болды. Мінекей мектепте соңғы қоңырауын соғып жатыр. Осы өсіріп отырған ұл-қыздарыңыздың болашағы жарқын болсын деген келеді. Құрметті 2024 жылдың жас түлектері,
менің сіздерге де алғысым шексіз. Мен сіздерге тек ақ жол тілеймін. Болашақтарыңыз жарқын болсын. Өмірде тек сіздерге қуанышқа толы сәттеріңізді көп тілеймін. Бүгін қалай қуансаңыздар, өмір бақи солай қуанып өтулеріңізге мен шын жүректен тілектеспін. Тек қана биік белестерден көріне беріңіздер. Біз сіздердің әрқашанда жеткен жетістіктеріңізге қуанып жүре берейік. Барлықтарыңызға үлкен рахмет. Алдарыңнан арман жолы ашылады, түлектерге бақыт көлі шашылады. Қимастық пен 11-дің алтын кілтін ізін басар сыныпқа тапсырады деп, білімнің алтын кілтін бітіруші түлектер, үздік аттестаттың үміткерлері Жарылқасын Мейрамбек пен Охап Райханға табыс етеді. Аманат кілтті қабылдаушы 10-шы сыныптың үздік білім алушылары Орынбасар Мерей мен Батырбек Нұрай. Айтам, әнге ән, жырға жыр жалғап, барамыз ұшып ұядан. Айтамын саған аманат, ізбасар 10-шы сыныптар. Мейірімнен шуақ төгілген, ұстаздар саған аманат. Шығатын күміс үнімен, өлеңдер саған аманат. Аулада тұрған талдар мен, сыныптағы гүлдер аманат. Жеткізер арман таңдарға, сағыныш саған аманат. Жастанып кейде ұйықтаған, кітабым саған аманат. Бір жеңіп, бірде жеңілген жарыстар саған аманат. Сыралып тұнық сезіммен өлеңдер саған аманат. Үзіл-үсті соғатын қоңырау саған аманат. Үлгілі тәртіп, үздік оқу, ізбасарым саған аманат. Желбірейтін биікте алтын ұя туа аманат. Кір келтірмей алтына, биікке самғау бізге аманат. Қош бол алтын ұям деп айтамыз сізге сау саламат. Біз 10-шы сыныптар, сіздерден қастерлі аманатты қабылдай отырып, сіздердің үміттеріңізді ақтауға, білім мен тәрбиенің барлық салаларынан алда болуға, мемлекетімізді гүлдендіруге, елімізді дамытуға негіз болатын ғылыми жетістіктерін кеңінен игерген саналы азамат болып шығуға, мектебіміздің мәртебесін биіктетіп, жоғары деңгейге көтеруге өз үлесімізді қосамыз деп сеніммен ант береміз. Жүректері лүпіл қаққан, қимастық пен қуаныш, аңсау менен арман сезімдері араласқан. Шәкірттік сәттің соңғы, өмір жолының алғашқы қадамында тұрған жас тілек. Ендігі сөзді сіздерге береміз. Ұшырса да өмірдің сан тілегін, ұстаз ғалым, толастамас мәңгісін, тыншымайтын асыл жандар аяулы, тыңдаңыздар шәкірттердің алғысын. Олай болса, келесі құттықтау сөз мектебіміздің мақтаныштары Қуанышбек Нұрай, Акиман Ернар, Темірболат Темірланға беріледі. Осы 11 жылда біздің қасымызда қолдау көрсетіп, бізге білімден бермей қоймай, бізге болашақ алдымызда жаңа сынақтарға дайындаған үшін осы мектептің ұжымының бәріне алғысымды білдіремін. Болашақ осы бүгінгі түлектерінің артынан сіздерге осы біз үшін жасаған еңбектеріңіз үшін үлкен рахмет деп айтқым келеді. Сонымен қатар бүгінгі түлектер үшін алдар қойған мақсаттарыңызға жеткендеріңізді өздеріңіздің ойындағы ойларыңыздағы жолмен жүруге тілектеспін. Осы бүгінгі күніміз есте қаларлықтай болсын деген келеді. Бүгін шыны керек бәрімізге ерекше күн. 25 мамыр біреудің мектебін басталуы, ал басқалардың аяқтауы болып тұр. Осы күнге дейін оқуымызды мәнді де өте маңызды қылған барлық ұстаздарға өзім алғысымды айтқым келеді. Және де өз алғысымды ата-аналарыма,
өз ата-аналарыма, барлықтарыңызға осы бізге үміт арттырып, адам болсын деп көп көмектесіргенге үлкен алғысымды айтқым келеді. Және де барлық мектептің ұжымына өзімнен шынымен рахметімді айтқым келеді. Және де барлықтарына бүгін бітіріп атқан түлектерге ақ жол тілеймін. Қадірменді ұстаздар, қадірлі ата-аналар, және 2024 жылғы бітіретін түлектер, барлықтарыңызға барлықтарыңызға алдағы өмірде сәттілік. Дәл қазір 25 жыл май осы мектеп бітіруші әр түлек үшін де, әр мұғалім үшін де ешқалай оңай болып тұрған жоқ. Осы осы 11 жыл бойы бізге бар білімдеріңізді төгіп, аянбай еңбек етіп осы біздің басқа да бағыттармен жүру емес, осы білімді және санал ұрпақ болып шығуымызға осы ұстаздардың көмегі берген жолдары, ақылдары өте маңызды орын алады. Сол себепті барлықтарыңызға қимастықпен алғыс айтамын. Көгершіндей қанаттарың талмай, биікке самғап ұша беріңдер. Нағыз жүрек тебірентерлік сәтте келіп жетті. 11 жыл бойы әр сабақ арасында естіп, біліп, достасқан әдемі қоңырау үні бітірушілер үшін соңғы рет соғылмақ. Соңғы қоңырау соғу рәсіміне Абдықалық Еркеайым, Айкиман Ернар, Тілеуқұлов Зейнолла, Жолды Алина, Башыралы Ерасыл, Хали Талшын, Сәбит Әсел, Исан Иманғали, Бақытжан Диана, Нұғыман Аңсат, Әмірбай Әділет, Оңғарбаева Сабина, Темірболат Темірлан, Жақсылық Аружан, Назарымбет Мұхамеджан, Бақытбекқызы Алтынайды шақырамыз. Жақсы шәкірт азамат атанады, халқынан, атанадан баталады, ұрпағына айтсын деп ақ тілегін ортаға шақырайық атананы. Атана баланың бас ұстазы дегендей, атана мен мұғалім қатар тұрғанда бала өзіне деген қамқорлықты толық сезінеді. Сөз кезегі атаналар қауымнан Оралбаева Айгүл, Бұхарбекова Аягөз, Саттыбаева Арайлымға беріледі. Осы мерекені ұйымдастырып, осындай мерекені керемет қып, қоштасу ұйымдастыруына ұстаздар мен атаналар сіздерге біріншіден мың алғыс. Мен атанамын, Бағданқызы Айгерімнің анасымын. Осы жерде өзімнің бар нәрсемді айтып кетуге рұқсат етіңіздер. Бұл мектеп бірінші ашылғанда мінекей Раиса Дастенқызы, келіңізші бері, өтінем сізді. Бұл мектепті біз ұлдымыз, біздің бірінші ұлдарымыз 93 жылы бітіріп кеткен түлектер осы 54 мектепті ашқанбыз. Сол кезде біз ата-аналар комитеті өте қуанышты. Назарбаев атамыздың ашып берген мектебі деп қандай керемет осындай соңғы қоңырауды ашып, осы соңғы қоңырауда мінекей нау Раиса Дастенқызы, бәріміз бірігіп, осы мектепті ашып, осы мектептен балаларымызды оқытып, білім берген ұстаздарға мың алғыс. Сіздерге де мың алғыс.
біз атана мен ұстаз бірге болғандықтан балаларымыз осындай керемет мектептен білім алып, өздерінің болашаққа аңсаған, армандаған, өздерінің мамандықтар иесі болуына мектеп ұстаздарына басымды емін. Ал енді айта кетейін, айналайын балапандарым, жарықтарым, бүгін міне мектеппен кішкентай болып, тарыдай кіріп, таудай болып шыққан балапандарым, бүгін мектеппен қоштасып жатсыңдар. Жарықтарым, сендерге біз атана, ана жүрекпен, ата тілекпен, сіздерге алдарыңыз ашық, біріншіден денсаулық тілейміз. Дендеріңіз сау болсын. Мынау ұстаздарға мың алғыс, тәлім тәрбие беріп, сіздерді осындай дәрежеге жеткізіп, ата-анамен бірігіп, балаларымыздың биік шыңнан көрініп, аңсаған, армандаған мамандық иесі болуына әр қашанда тілектеспіз. Бүгін ұстаздар, ата-аналар жұмыла көтерген жүк жеңілдеп, мына балапандарымызды бүгін керемет қып, ойда қалатындай, есте қалатындай қылып, жақсылап шығарып салайық. Ұстаздар, сіздерге мың алғыс. Сізге де мың алғыс. Менің осы жерден балаларым оқып, үлкен мамандық иелері болып атыр. Енді менің айдай сұлу қызым осы жерден ұшып, аңсаған арманы, армандаған мамандықтың грант иегері болуын барлық балапандарға тілер, ана жүректен тілер тілегім осы. Барлықтарыңыздың отбастарыңызға бақыт береке, ұжымдастар мектеп мұғалімдеріне тілер тілегім. Әр қашанда жұмысты беделді, керемет ақылшы ұстаз болып, ал біз ата-аналар сіздерге тірекші болып жүрейік. Бақытты болыңыздар, мереке құтты болсын. Саламатсыздар ата-аналар, ұстаздар, оқушылар. Міне биыл 24-ші жыл, 2024 жылы міне оқу жылы аяқталды. Мен мынау Кемелбек Темірхан мамасымын, ол жерге бірінші класқа келіп кірген, міне тардай болып кіріп, таудай болып шығып атыр. Енді жаңадан келген жүректері лүпіл қаққан, қимастық пен қуаныш, аңсау мен арман сезімдері тоғысқан осынау сәтте, шәкірттік сәттің соңғы, өмір жолының алғашқы қадамында тұрған жас түлектердің бальсын қабыл алыңыздар. When the world shakes us, trying to take us out of line. Fear of tomorrow, feelings we borrow for a time. Water so deep, how do we breathe, how do we climb? So we stay in this mess, this beautiful mess tonight. And we don't have a thing to lose, no matter what they say or do. I don't want nothing more, our love is untouchable. Even in the line of fire, when everything is on the wire, even up against the wall, our love is untouchable. But somehow we make it back again. Water so deep, how do we breathe, how do we climb? Don't we stay in this mess, this beautiful mess tonight? And we don't have a thing. Against the wall,
Бүгін алғашқы қоңырау мен соңғы қоңыраудың арасын жалғаған күн. Бүгін арман қуып алысқа аттанған күн. Бұл күн мектеп тарихында, мектеп бітіруші түлектер есінде мәңгі өшпейтін күн. Бүгін мектебім ұстазым деп көңілін қимастық кешкен күн. Олай болса, ортаға 11-ші сынып білім алушыларының соңғы қоңырау хорын қабыл алыңыздар. Орындайтын Аманжол Ағырке, Жанайдар Ақнұр, Қайрат қызы Мөлдір. Қарсы алыңыздар! Соңғы қоңырау естілді, ұзақ көттің сен бұл күнді. Бірақ денді қошта салмай, сезімге ендің бір түрлі. Қиялмай қарап мектебіне, уақыттың сонша өткеніме. Балалық сонда шыны менде кеткеніме. Соңғы-соңғы қоңырау, соңғы вальс. Балалық шақ енді қайта орылмас. Алдағы өмір қанша қызық болса да, сол сәттердей сонша тәтті болмас. Соңғы-соңғы қоңырау, соңғы вальс. Балалық шақ енді қайта орылмас. Алдағы өмір қанша қызық болса да, сол сәттердей сонша тәтті болмас. Басталған бәрі осында. Тарыдай боп кіріп, таудай боп шықтың расында. Түрлі сезім сезініп, не өтпейді басыңнан. Енді қимастық өрден көзіңе келді жасында. Соңғы-соңғы қоңырау, соңғы вальс. Балалық шақ енді қайта орылмас. Алдағы өмір қанша қызық болса да, сәттердей сонша тәтті болмас. Соңғы-соңғы қоңырау, соңғы вальс. Балалық шақ енді қайта орылмас. Алдағы өмір қанша қызық болса да, сол сәттердей сонша тәтті болмас. Бір-бір. Құрметті қонақтар, ұстаздар, ата-аналар және жас түлектер. Осымен 2023-2024 оқу жылын аяқтауға арналған білімім отаным атты салтанатты іс-шарамызды жабық деп жариялаймыз. Сәт сапар деп қол бұлғаймыз бәріміз. Жаңа өмірлеріңізге ақ жол, сәт сапар тілейміз. Қош, сау болыңыздар! Сақтадым айналайын кластастарым. Әрбір үйдің нұр бейнесін жүрегімде.
және өте есе қаларлық сәт. Бүгінгі күн мен үшін ерекше, сол үшін бүгінгі чувствам өте ерекше болып тұр, қуаныштымын. Бірақ бір жағынан қорқып тұрым. Өйткені болашақ өмірге қадам басу, жаңа өмірге қадам басу бұл өте қиын сәт деп ойлаймын. Сол болашақ тілектерге сабақты жақсы оқып бітіруіне тілектеспін. Достарыма, сыныптастарыма, жолдастарыма барлығына айтарым. Болашақта өз орындарыңды табуларыңа тілектеспін. Ал мына 11 жыл оқыған, 11 жыл уақыт кетірген білімімізді босқа кетірмедік деген ойдан, мектепте абыройлы кеттік деген ойдан, мына 10-шы сыныптарға, 9-шы сыныптарға сәттілік тілеймін. Алдыда әлі Алла расулары көп. Бізге де жас түлектерге 2024 жылдың жас түлектеріне сәттілік. Болашақтары мықты. Абыройлы. Медлячок, чтобы ты заплакала, и пусть звучат они все одинаково, и пусть банально и не талантливо, но как сумел на гитаре сыграл и спел, выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто понравиться, и как сумел на гитаре сыграл. Вся наша школа сошла с ума от этой новенькой, мой класс она зашла. И сразу понял я, и Купидон мне в сердце не стрелою дала пулею. Сказала наша классная, детки, знакомьтесь с Юлею. И вот я словно темплю туза Юли, амурный клюбик. Подойти боюсь я к Юле, вдруг меня она не любит, а вдруг другого любит. Юля любит не меня, ведь мечтах на двоих у меня с Юлей одна фамилия. И так полгода днем пожар, а ночью бессонница. Сердце рвется, но лед никак не тронется. Но как-то утром я решил сделать первый шаг, купил цветы и под подъезд, лишь бы ты пришла, и ты пришла. Драма по классике, но не одна пришла, а под ручку с одноклассником, и ударились об землю небеса. И тогда я написал, Юля, медлячок, чтобы ты заплакала, и пусть звучат они все одинаково, и пусть банально и не талантливо, ну как сумел на гитаре сыграл и спел. Выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто понравиться, и как сумел на гитаре сыграл и спел. Медлячок, чтобы ты заплакала, и пусть звучат они все одинаково, и пусть банально и не талантливо, ну как сумел на гитаре сыграл и спел. Выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто понравиться, и как сумел на гитаре сыграл. Черту завален учебный процесс, папа с мамой в стрессе, весь болезненный, потерял весь и килограмм 10. Не пьет, не ест, вместо конспектов пишет песни, песни о своей принцессе. Ты с другим, а я погиб, Юля, и мы с ним кровные враги. Юля, потому что не со мной, ты я с ним, Юля, Юля. Пусть их разумит пуля. Перемотаю пленку на 20 лет назад. Гитара, бас, барабаны, старый актовый зал, заваленные экзамены, ни одного предмета я не сдал. 100 репетиций и перед тобой пою, как рок-звезда. Я в эту песню не сумел вместить всех своих чувств, но на всю жизнь я заучил эти четыре растиши наизусть. Ты так и не узнала, что я тебе посвятил эти стихи. Мой самый первый трек из них, хит всех выпускных. Медлячок, чтобы ты заплакала, и пусть звучат не все одинаково, и пусть банально и не талантливо, но как сумел на гитаре сыграл и спел. Выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто понравиться. Медлячок,
хотел тебе просто понравиться. И как сумел на гитаре сыграл и спел медлячок, чтобы ты заплакала. И пусть звучат они все одинаково, и пусть банально и неталантливо, ну как сумел на гитаре сыграл и спел. Выпускной ты в красивом платьице, и тебе вот-вот 17 лет. Я хотел тебе просто понравиться, и как сумел на гитаре